Assalomu alaykum, hurmatli Kazakhstan portalining o'qirmonlari. Bugungi bizning kezakda suhbatimizning qonog'i belgili qozoq tilida YouTube mamani Tanasil Bulatbek. Jalpi o'zingiz endi YouTube mamani bo'lgandan keyin bugungi qozoq tilida YouTube arnalarining dengi qanday jalpi alamdagi trenddan, alamdagi dengidan qolib qo'ydik ba, nimasi ko'rsatib yotirmiz ba, sol jo'nida fikringizni bilsak. Негизи қазақ тілді контент, яғни Қазақстандағы YouTube арналары өте жақсы дамып келеді соңғы жылдары. Қазақстандық деген кезде қазақша бар және орысша бар. Орыс тілді каналдар, орыс тілді дүниелер қазір, яғни олар TMD-ға әлемге арнап жасайды. Олардың қаралымдары ресеймен салыстырмалы түрде өте жақсы деп айтуға болады. Ал кемшілік сол енді қазақ тілді каналдарында. Яғни жоқ емес, бар. Балдарға қатысты дүниелер жақсы қаралады. Осы діни тақырыптағы дүниелер өте сұранысқа ие. Кезінде бұдан 4-5 жыл бұрын мысалы 100 мыңдаған подписчик жинаған каналдар болды. Кино тұрғысынан да өте жақсы қаралады. Бұл жердегі басты проблема қазақ тілді каналдардың өз-өзін өтеуі, яғни монетизацияға келуі өте қиын. Біздің аудитория көбінесе, яғни қазақшаны орысшаны біледі. Әдетте негізгі ақпаратты орысшадан ала бастайды. А сен баламалы түрде қазақша бір дүние түсіретін кезде оның міндетті түрде орысша баламасы болады. Ал аудитория көбінесе таңдай бермейді. Қайсысы сапалы, біріншіден қайсысы бірінші шықты, яғни қайсысы танымал, сол дүниелерге назар аударады, яғни орысша әрекет қылады. Қазақша көп көңіл бөлмейді. Яғни орысшаның аудиториясы үлкен. Аудиториясы үлкен болғаннан кейін оның қаралымы да үлкен болады. Ал салыстырмалы түрде солай просмотрдан жеңіледі де, одан кейін ол монетизацияға алып келмейді. Бұл жерде монетизацияның екі түрі бар. Біреуі, яғни просмотрдан келетін монетизация. Екіншісі реклама табудан келетін. Реклама берушілер салыстырмалы түрде просмотрды кімде жоғары, статистика кімде жоғары соған береді. Жалпы YouTube-дағы дүниелер, яғни жеке адамның қызығушылығынан пайда болатын дүниелер. Ал жеке адамның қызығушылығы қай кезде пайда болады? Ол YouTube-қа қалай келеді? YouTube-қа өзінің жұмысынан бос уақыты бар кезде, немесе YouTube-тың бір ерекшелігі ол сәл шығын талап етеді. Сол шығынды өтей алатын кезде ол YouTube-қа келе бастайды, яғни өзінің ойындағы дүниесін жасай бастайды. Қызығушылықпен бастайды. Бастағаннан кейін хобби ретінде басталады. Хобби ретінде басталады. Белгілі бір алғаш кезде шығындары болады. 2 рет, 3 рет, 4 рет, 5 рет түреді. Әдетте ол адамда мотивация беретін екі ғана нәрсе. Біреуі просмотр, екіншісі ақша. Осы YouTube тұрғысынан ол қазақ тілді дүниелер көбінесе просмотр азалып келеді, ол ақша алып келмейді. Содан кейін көп жобалар ұзаққа бармай тоқтап қалады. Ондайлар өте көп болды. Бұл негізгі кемшілігі осы, иә? Негізгі кемшілігі, иә, нарыққа бәсекелестікке шыдамай жатыр. YouTube негізгі источник ретінде тұратын жер. Яғни негізгі өзегі ақпарат тарататын. Яғни толық видеоңды, толық интервьюыңды, басқаны сол бір жерге өзегі ретінде сол YouTube-қа саласың. Ол YouTube-та тұрақты просмотрдың келуі сәл ұзақ алгоритм жүреді, яғни бірден жоғарыға шығу сәл қиындау. Ал TikTok, WhatsApp, қазір WhatsApp-ты да қоса береміз, Telegram немесе Facebook секілді дүниелерге сен ана YouTube-тағы дүниені бейімдеп таратасың. Белгілі бір жерлер кесіп таратасың, иә. TikTok-қа салу үшін бір-екі жерлерін кесіп, сен монтаж жасап, текст қосып, музыка қосып барып шығаруың керек. Инстаграмға қазір релс деген өте жақсы, ол жерге де сәл реттеп, бейімдеп соған лайықтысын шығару керек. Яғни әр аудиторияға өзіне лайықтап таратуың керек. Өйткені Фейсбукта отырған адамдар басқа, ТикТокта отырғандар басқа, Инстаграмда отырғандар басқа, соны сезінетін адам. Сол, яғни бірінші өзекті YouTube-қа салады да, сол жерден алып, кесіп-кесіп-кесіп басқа жерге таратып отырасың. Болды. Бренд ретінде мысалы TikTok-та танымал болған дүниені, қысқа дүниені көрген адам оған қызығушылық пайда болған кезде ол YouTube-тан іздеп ары қарай толық версиясы көріп алады. Қазақ тілді YouTube контенттерінің ішіндегі діни контент туралы айтсақ, бұл салада жалпы даму барысы қалай? Даму барысы өте жақсы. Жалпы интернеттегі, қазақ тілді интернеттегі сұранысқа өте сұраныс түспейтін дүниенің бірі сол діни тақырыптар. Бұрындары өте сусап жүрді, яғни тақырыптар жоқ болды. Яғни видеолар жоқ болды, қазір деген өте жақсы жасалып жатыр, өйткені бүкіл аймақтағы мешіттерде уағыздар айтылады. Сол жергілікті жігіттер, немесе сол мешіттің өкілдері түсіріп, оны YouTube каналға сала бастады уағыздарды. Имам танымал болса, оның уағызын тыңдайтын адамдар көп болады. Қазақ тілді YouTube-тағы үлкен проблемалардың бірі деп айтсақ болатын шығар, балалар контентінің аздығы, мына орыс тілді немен салыстырғанда.
Бул жагынан эмне айтар эдиңиз? Нарк калес алмайт. Алгачкы чыгымдарды көтөрө алмайт. Аудитория аз болгондуктан жаңагындай өз-өзүн актай алмайт. YouTube-ка катышты көп жобаларды карап жүрөм. Бизде жоба келген кезде, ошо эсиресе балага катышты дүйнөгө келген кезде тилимди дамытам. Жаңагы улуттук кундулуктар, дин, сондай дүйнөлөрдү алга салып келет да. Оны әдетте кызыгушылык бала аркылы жасалмайды. Кызыгушылык әкесинин аркылы жасалат. Мисалы, әкеси немесе шешеси аркылы жасалат. Әкеси болот, ол өзүнүн жаңа улуттук диний нандай-нандай шаблондорун баласы аркылы чыгаргысы келет да. Одан кел ол бала ол дүйнөлөрдү алып чалмайды го. Ал ол баланын сабат сүйлөүү, ана жерде бир диний дүйнөлөр тыктыпсай, домбыра кошот, бирдеңелерди кошот. Оның бәрі баланың аудиториясы үшін қызық емес. Балаға қатысты дүниелерге келген кезде бірінші этапта тіл, дін деген дүниелердің бәрін мүлдем алып тастау керек. Баланың қызығушылығы қандай, бала не істей алады, баланың сондай ерекшелігіне қарап дүние жасау керек. Бизнес ретінде қарау керек. Жалпы ол YouTube канал деген ол бизнес. Сен бір тұрақты дүниеге жетіп алсаң, бір тұрақты табысқа шығып алсаң, тұрақты дамытып отыратын болсаң, ол саған ай сайын кәдімгідей табыс әкеліп отырады. Осы тұрғысынан бізде көп YouTube каналдар балдар қатысы дүниелер тоқтап қалып жатыр. Мен бұрыннан айтам, елді болам десең, жаңағы YouTube-ыңды түзе деп өзім бұрыннан сөйтіп бұрып айтып жүрмін. Бізде жалғыз балапан арнасы бар, негізгі балдар қатысы контент дайындап жатқан. Ол аздық етеді. Сізге рахмет, уақыт тауып бізге сұхбат бергеніңіз үшін алғыс білдіреміз.